көрермендер, бүгінгі өзекті мәселелердің бірі латын әліпбиіне көшу. Осыған орай қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы, педагогика ғылымдарының магистрі Абдуллина Ардақ Әмірханқызымен сұхбат. Саламатсыз ба, Ардақ Әмірханқызы? Сізге қоятын алғашқы сұрақтарының бірі латын әліпбиіне көшу туралы өзіңіздің пікіріңізді айта кетсеңіз. Саламатсыз ба, мерейлім. Иә, жаһандану үдерісі деген сайын әлем халықтарының арасындағы қарым-қатынаста тілдің атқаратын маңызы өте зор. Соның ішінде қазіргі таңда көптеген жылдан бері өзекті мәселе болып келе жатқан бұл латын әліпбиіне көшу. Латын әліпбиіне көшу осы біздің тәуелсіздік алғаннан бері өзекті мәселенің қатарынан түспей келе жатыр. Оның бір дәлелі 2006 жылы қазан айында Қазақстан халықтарының ассамблеясы өткен болатында. Сол жылы елбасы тоқталып өтетін болса, биылғы жылда да болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында да осы латын әліпбиіне көшу туралы айтылған болатын. Жалпы бізді тұмылды елдердің ішінде Әзербайжан елі 1991 жылы, ал Түркменстан елі 1993 жылы, Өзбекстан елі 93 жылы латын әліпбиіне көшіп, қазіргі таңда олар латын әліпбиін қолдануда. Ал сол кездегі тұмады елдерінің ішінен латын әліпбиіне көшпей қалған екі ел, ол бірі Қырғызстан елі мен біздің Қазақстан елі. Жалпы дерек көздеріне сүйенетін болсақ, бүгінгі әлемде 112 мемлекеттің 80% латын әліпбиін қолданады екен. Демек, сонда біздің латын әліпбиіне көшудің де ең бір тарихи маңызы зор деп ойлаймын. Осы латын әліпбиіне жасалған әліпби жобалары 100 шақты жоба жасалды осы қазіргі таңда. Осы жақында ғана 9 қазанда елбасы Хабар телеарнасында, КТК телеарнасында, Қазақстан телеарнасында латын әліпбиіне арнайы тоқталып, латын әліпбиін соңғы тоқталған әліпбиінің нұсқасын көрсеткен болатын. Бірақ әлде де толықтыруды қажет ететін болғандықтан оны ғалымдар қолға алуда. Ардақ Әмірханқызы, сізге қойылатын екінші сұрағым. Біздің елімізде латын әліпбиінің аясы қалай қолданылуда жалпы? Екінші қойылған сұраққа жауап беретін болсам, латын тілі әрине өзіміздің өмірімізде жүр деп айтуға болады. Мына медицина саласында барлық дәрі-дәрмектердің аты барлығы латын тілінде берілген. Сонымен бірге біздің елдің адамдары, яғни азаматтар мен азаматшалары шетелге шығатын болса, шетелге шығатын құжат та бізде латын әліпбиімен жазылған екен. Тіпті астымызға мініп жүрген көліктердің де нөмірлері латын әліпбиінде жазылған. Ал енді сіздер енді күнделікті қолданып отқан смартфон, ұялы телефондарында бір-бірімен хат алмасқан кезде сол латын әліпбиін қолданып жүрсіздер. Келесі сұрағым, латын әліпбиіне көшкендегі оның тиімді жақтарын айтып өтсеңіз. Латын әліпбиіне көшкендегі тиімді жақтар, оның ең бірінші тіл тазалығы деп айтар едім, бірінші тиімді жағы. Себебі біздің тіліміздегі жат дыбыстарды таңбалайтын әріптер қысқартылып, сол арқылы қазақ тілінің табиғи қалпы сақталады. Ал екінші тиімді жағы, біздің тіліміздегі бас артық таңбалар қысқартылады да, оқу үрдісін жеңілдей бастайды оқушыларға латын тілін игеру үшін. Ал үшінші, латын тілі арқылы қазақ тілі халықаралық дәрежеге көтеріледі деп айтар едім. Төртінші тиімді жағы, бұл түбі бір түркі тіліміз. Сондықтан да тілдердің барлығы латын әліпбиін қолданылатын болса, біздің жаңағы түркі халықтармен бірге рухани, әдеби, мәдени, экономикалық жағымыздың дамуына да нығая түсер еді. Ал бесінші тиімді жағы, бұл латын әліпбиін игергеннен кейін кез келген шет тілін игеріп үйренуге деген мол мүмкіндік туады. Сонымен айтылған пікірлердің бәрін қорытындылай келе айтар едім. Латын әліпбиіне көшу тілдік тұтастығымызға, оның сақталуына жалпы, және тіліміздің өзінше бір жаңаша, бір жаңғыруына жол ашып, біздің еліміздің жан-жақты дамуына үлкен үлес қосады деп айтар едім. Енді латын әліпбиіне көшу үлкен игілікті іс болатын болса, сол игілікті істі жүзеге асыру ол баршамыздың парызымыз болып табылады. Ардақ Әмірханқызы, бүгінгі берген сұхбатыңызға көптен көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыз.